тұрған жер Алматы облысы Талғар ауданы, Талғар қаласында орналасқан, Павлова көшесі 24-ші үйде орналасқан Талғар жоғарғы медициналық колледжі. Бұл Талғар жоғарғы медициналық колледжінің 4 қабатты оқу ғимараты. Бұл ғимарат 1973 жылы салынған. Және басында бұл ғимарат 2 қабаты оқу жүйесіне, 2 қабаты жатақхана ретінде салынған. Қазіргі таңда бұл ғимараттың 4 қабаты да оқу жүйесіне арналған. Бұл оқу ғимаратында қазіргі таңда 1370 студент білім алуда. Және сол 1370 студентпен оқытушылардың жұмыс кестесі мен сабақ кестесін бақылау мақсатында осындай турникет орнатылған. Оқу ғимаратының кіреберісінде білім алушыларға арналған киім шешетін орын мен күзетшілерге арналған орын бар. 85 жылдық тарихы бар колледждің 70 адамға арналған конференция залы. Және барлық колледждік ашық сабақтар мен конференциялардың бәрі осы залда өтеді. Бұл колледждің 200 адамға арналған мәжіліс залы. Барлық мәдени іс-шаралар мен қоғамдық жұмыстардың бәрі осы залда өткізіледі. Бұл колледждің студенттерінің тамақтануына арналған 20 адамдық асханасы. Және де оқытушылардың жеке тамақтануына арналған бөлме орналасқан. Колледжде санитарлық талаптарға сай жұмыс істейтін медициналық пункт орналасқан. Бұл жерде білім алушыларға алғашқы көмек көрсетіледі және бұл жерде барлық дәрілік заттармен қамтылған. 80 жылдық тарихы бар колледжім. Бұл колледждің медициналық пункттың құжаттары сақтау бөлмесі. Бұл жерде білім алушылардың құжаттары мен және оқытушылардың жеке бас санкличкалары сақталады. Таймас, өмір салтын сақтайды. Бұл колледждің зертханалық нақтама бөлімінің тәжірибелік кабинеті. Яғни бұл кабинетте білім алушылар тәжірибе жүргізуге мүмкіндік алады. Және кабинет бүкіл соңғы үлгідегі құрал жабдықтармен жабдықталған. Бойда қуат таусуындай тасқанбыз, арман қуып. Колледждің оқу ғимаратының бірінші қабатында жалпы саны 10 оқу бөлмесі бар. Бұл колледждің оқу ғимаратының екінші қабатында орналасқан әр мамандық бойынша бөлім меңгерушілері отыратын кабинет. Бара жатқан жастармыз. Бұл колледждің бөлім меңгерушілерінің қасында орналасқан оқытушылар бөлмесі. Салтын сақтаймыз дәрігерлік салада ел сенімін ақтаймыз. Бұл колледждің оқу ғимаратының екінші қабатында орналасқан ағылшын тілі бөлмесі. Қандай ғажап студенттік шақтарда.
2 залдан тұрады. Бұл электронды зал және оқу залы бар. Кітапхананың жалпы кітап қоры 17715 кітап. Және соңғы 3 жылда 800 кітаппен және 340 электронды кітаппен жабдықталған. Көңіл бөлін баптаймыз, өмір салтын сақтаймыз. Дәрігерлік салада ең сенімін ақтаймыз. Көңіл бөлін баптаймыз, өмір салтын сақтаймыз. Бұл колледждің оқу ғимаратының 4-ші қабатында орналасқан ақпараттық жүйелер кабинеті. Барлық колледждегі аралық бақылаулар мен емтихандардың бәрі осы жерде өткізіледі. Мамандығы фельдшер, акушер және мергер ісі мамандықтарындағы студенттер білім алады. Бұл кабинетте тәжірибелік сабақтар өтеді, екі топшаға бөлінеді және оқу жұмыс бағдарламаларына сәйкес әртүрлі сабаққа арналған қазіргі заманға сай компьютерлік жабдықтар, мұражда қамтылар бар. Бұл колледждің оқу ғимаратының 4-ші қабатында орналасқан клиникаға дейінгі акушерия және гинекология кабинеті. Бұл жерде клиникаға дейінгі тәжірибелік сабақтарды өткізуге арналған. Емдеу ісі бөлімінде фельдшер және акушер мергер ісі бөлімінде. Акушерия және гинекологияға дейінгі мергер ісі біліктілігіне тәжірибелік дайындықтар жүргізіледі. Кабинет жүйелік техникалық жабдықтармен қамтамасыз етілген. Компьютер, телевизор, сол арқылы презентациялар мен бейне материалдар көрсетіледі. Әрбір білім алушы тәжірибелік дағдылар мен муляждарды көріп, жаттығып, машықтанады. Бұл клиникаға дейінгі балалар аурулары ісі кабинеті. Бұл жерде балалар аурулары, педиатриядағы мергер ісі пәндерінен тәжірибелік сабақтар өткізуге арналған. Кабинеттің жабдықтаулары, оқу кестелері, фильмдер, слайдтар және оқу әдістемелік құралдардан тұрады. Содан кейін студенттер тәжірибе базаларына барады. Одан олардың дағдылары мен білімдері тәжірибеде тексеріледі және практикалық денсаулық сақтау салаларында қолдануына көмектеседі. Кабинет жыл сайын қажеттіліктерге байланысты сұраныс бойынша жабдықталып тұрады. Бұл колледждің оқу ғимаратының 4-ші қабатында орналасқан мергер ісі негіздері пәні бойынша номер 401, 403, 405-ші кабинеттер. Мергер ісі негіздері мейірбикесіндегі қауіпсіздік пен сапа, геронтологиялық мейірбике ісі, онкологиялық ауруларға паллиативтік көмек пен күтім пәндер бойынша студенттер оқытылады. Кабинеттерде студенттердің тәжірибелік және теориялық материалдарды жақсы қабылдап және игеру үшін барлық техникалық құралдармен қамтамасыз етілген. Бұл 403-ші қабылдау бөлімі кабинеті. 403-ші кабинетте болашақ орта білім медицина қызметкерлерін қабылдау бөлімінің санитарлық-эпидемиологиялық режимімен құрылымы және оның негізгі қызметтерін таныстыруға бағытталған. Сонымен қатар медициналық құжаттарды толтыру, дәрігердің нұсқауларын орындау, клизманың түрлерімен танысып, алгоритмге сәйкес орындап қайталайды. Бұл колледждің оқу ғимаратының 4-ші қабатында орналасқан дәрілік заттарды ағзаға парентералды енгізу кабинеті. Бұл кабинетте студенттерге улы, қатты әсер ететін және наркотикалық дәрілерді сақтау, есепке алу, жаздырып алу, тарату ережелері, дәрілерді ағзаға енгізу жолдары мен түрлері оқытылады. Бұл кабинетте студенттердің өзіндік жұмысы кезінде білім алушылар оқытушының жетегімен білім алушылар стандарт бойынша тәжірибелік дағдыларды бірнеше рет қайталап, дәлелдер жасауды үйренеді. Бұл колледждің 4-ші қабатында орналасқан номер 400-ші эпидемиология және жұқпалы аурулар іс бөлмесі. Кабинет білім алушылардың клиникаға дейінгі тәжірибелік сабақтарын өтуіне, өзіндік жұмыстарымен айналысуға арналған. Бұл кабинет анатомия және физиология кабинеті. Бұл кабинетте білім алушылардың клиникаға дейінгі тәжірибелік сабақтары өтуіне, өзіндік жұмыстарымен айналысуына арналған. Бұл кабинетте күнделікті теориялық және тәжірибелік сабақтарға қажетті барлық көрнекілік құралдармен жабдықталған. Бұл 402-ші клиникаға дейінгі жалпы хирургия және хирургиялық аурулар кабинеті. Бұл кабинетте студенттер науқастарға жарақаттар кезінде дәрігерге дейінгі алғашқы медициналық қызмет көрсету, қан кету, тоқтату,
Kan кетүүдү токтотуу, таңкы салуу, жаракаттарды алгачкы хирургиялык өңдөөдө наркостарга шина, гипс салууну меңгерет. Бул кабинетте ишке аурулар жана профилактика сабагында жүрөк кан тамырлары жүйеси боюнча тыныс алуу жүйөлөрүнүн патологияларын көрсөтүүгө фантомдор бар. Шугул жагдайларда жана диагностикалык максатта жүрөк кан тамыр жүйөсүн текшерүүгө ЭКГ аппараттарын колдонабыз. Жүрөк токтоп калганда дефибриллятор, жүрөк өкпө реанимациясын машыктандыруу үчүн ар түрлүү фантомдор жумуш жасайт. Бул колледждин окуу имаратында орнолошкан балдар аурулары симуляциялык кабинет. Бул кабинетте жаңа туган нерестелерге арналган кууршак фантомдор менен симуляторлор бар. Өмүр салтын сактаймыз, дарыгерлик сабада элчинин актаймыз. Талгар жогорку медициналык колледжинин 5 кабаттан туратын 250 орунга арналган жатаканасы. Сонун катар жатакана менен бирге Талгар ауданынын номер 5-чи полициялык участкасы орнолошкан. Бул жатаканада ар кабаты 20 бөлмөдөн турат. Бул жатакананын ар кабатында студенттерге арналган жуунатын орун, тамак жасайтын орундар менен камтамасыз этилген. Сонун катар жатаканада окуу залы менен демалыс орундары бар. Өмір салтын сақтаймыз, дәрігерлік салада ел сенімін ақтаймыз. Ұлағаты, ұстаздарды сыйлаймыз, үлгі көріп, өсиетін тыңдаймыз. Бұл Талғар жоғарғы медициналық колледжінің 1983 жылы жатақанамен бірге салынған спорттық кешені. Спорттық кешеннің жалпы аумағы 576 шаршы метр. Жалпы Талғар жоғары медициналық колледжіндегі спорттық жарыстар және үйірмелердің дене шынықтыру сабақтарының барлығы осы кешенде өтеді. Ақтаймыз дәрігерлік салада ел сенімін ақтаймыз. Курсунун директору, медицина ғылымдарынын кандидаты Кудабаев Бажан Айкынбайұлы. Талғар жоғары медицина колледжі 1930 жылы құрылып, медицина мектебі құрылған екен. Міне қазір 85 жыл болды. Осы ұзындай тарихта 20 мыңнан астам орталығында медицина мамандарын дайындап, осы тек қана Қазақстанда емес, бүкіл жер бетінде мына біздің бұрынғы кеңес үкіметінің кезінде дайындалған көптеген мамандар Германияда, Америкада және де басқа шетелдерде, Европада, Францияда көптеген қызмет істейтін, Грецияда көптеген қызмет істейтін. Бүгінгі таңда
Bizim kolejde 1370 student okup atır. Bizim kolejimiz osu 2021 yıldan bastap Jogoru Medisina koleji bolup atanıp, kazır medisina orta bölümdü medisina salasında bakalavriat mamandarını dayındap atır. Bizim mugalimlerin kuramında 4 kandidat nauk, 1 ğılım doktoru және 15 магистрант бар. Осы жұмыс істеп жатқан уақытта біздің клубтеріміз әр жерде өздерінің қызметтерін атқарып, әрқашанда жоғарғы деген бағаларға ие болып, әрқашанда біздің клубтеріміз сұранысқа ие.